Павлодардың іргесіндегі шағын қала Ақсуға тапа-тал түсте қасқыр кірді. Емін-еркін көпқабатты үйдің жанында жүрген түз тағысын көрген адамдар алғашында қаша жөнелген. Бірақ жыртқы шаң ешкімді шабуылдамаған. Керісінше айналадағы шудан да ағылған көліктерден де ықпай өз бетінше жүре берген. Яғни бір қарағанда асыранды қасқырға ұқсайды. Ал тұрғындардың шақырту бойынша келген өкілетті мекеме мамандары түз тағысын бірден атып салды. Ну это вообще не поведение волка. Әрине, мінезі қасқырға мүлдем ұқсамайды. Жуас, әзірге нақты айту қиын. Сараптамаға жібердік. Немен қоректенгеніне қарап, түзде жүрген немесе асыранды жыртқыш екенін білуге болады. Бәлкім ұяластарынан ығыстырылған арлан болуы мүмкін. Негізі аш емес, тоқ қасқыр.